Басыңа кітап оқып отырсың ба? Не кітап? Фен Шуи. Маған бере тұрасыз ба? Идин шықшей, құшей. Таныңыз ба, ауылда қайнаштың баласы ғой? Ө, қайнаштың баласы ма? Қай қайнаш? 77-тегі да? Е, 77-тегі қайнаштың баласы болсаң, құртам ғой мен сені, айбалам, ей. Сиыр ұрлатыңдар ғой сендер, ей. Басеке. Не болды? Айтатын мәселе болып тұр. Айта бер. Ой, бері қарасаңшы. Айналатын стол алып қойыңдаршы деймін ғой сендерге. Айт, не? А кофе жасайтын апай кетіп қалды. Апамай, апамай. Ой, жұмыстан кетіп қалды. Қой. Дұрыс қой, кешкі 6 болды ғой, жұмыстан келеді ғой онсыз да, ей. Азанда 9-да келеді. Ө, сендер кәдімгі горилла, кофе ішіп отырсыңдар ғой сендер, ей. Е, сес келе жатыр ғой, ей. Ой, біздің артымыз таза ғой. Конечно, арттарың таза болады. Мен тазалап жүрген жоқпын, арттарың дайын. Сен неғып отырсың, ей? Е, құр барайын, жұмыс істеп барайын. Кім көрінген жұмысқа ала бересіңдер. Кім анау, ей? Сес қой. Қой. Ұста. Адамды ма? Е, тірек бір нәрсе. Не істеу керек, айта беріңіз. Сіздер футболисттер ұқсап халықты алдамайсыздар ма? Кім айтты алдайды деп? А, алдамайсыздар ғой, а? Жоқ, ей, біздің футболистерді айтамын. Алдай ала ма не олар? Америкалықтар балаларын қалай ұйықтатады? Oh, my baby sleeping. Yeah, good night, sleeping. Орыстар. Ну, Андрюш, давай спи, хорошо? Мы завтра тебе велосипед купим, хорошо? Спи сладко. М-м-м, мой лев, мой тигр. Ал енді көптен күткен қазақтар. Әлди, әлди, жұм көзіңді, е! Бол, жұм тез. Ақ бөпем, ақ бесікке жылама болды. Жылама демей саған. Жат, бөпем. Төрт қызбен сөйлесіп жүрмін, родной. Соның біреуімен жолығамын қазір. Болды, болды. Давай. Е, кіммен сөйлесіп жатсың? Жеңгелер ғой, жеңгелер. Осыны алам деп отырмын, құдай қаласа. Таза қатын болатын қыз ғой. Я, ағаларың өйстіп бойдақ болып жүре бере ме? Бір қыздармен таныстырсаңдаршы, өздерің ғана сөйлесе бермей. Бойдақ қыздар бар ма? Бір группалас, класстас деп қоясың. Класстас бар. Түр нормально біреуін көрсетсе. Көрші ауылда бір қыз бар дейді, майданға айтқан бір баласымен. Соны асам ба деп жүрмін, сөйлесіп жүрмін өзім. Е, міне, міне, жігіт. Алсай соны, болды ғой. Құдай қаласа, той болады, құдай қаласа. Болды. Е, че там, неге шақырдың, досым? Қатын төркінге кетіп қалды, досым. Екі телешісімен бірге кетіп қалды. Бір шак біш ішіп алайық та, кәдімгі дух жинап барып кетерші. Кемпір шал қоймай жатыр. Немере керек қой оларға да. Мен үйге де әйтеуір бір адам керек. Мен алып келейік соны. Сенің сұрақ қоя беретін родной. Родной, мынау не? Родной, мынау не? Мал сояды. Маған мал өле ма? Ой, бля. Ой, бля, өле ма? Родной, мынау не? Ит қой, ит. Сонда бұл қау бола ма? Ой, бля. Қаппай ма? Родной, ана мәмесінен сүт шыға ма? Жоқ, пиво шығады. Күшті ғой, пиво ма? Родной, мынау кальян ба? Жоқ, құман ғой, ол туалетке апарады оны. Сонда туалетте кальян шеге ма? Ой, бля. Шекпей ма, не? Родной, мына ит қаба ма? Қаппайды. Қолың жеп қоя ма? Сосын қарны тойып қала ма? Мына иттер осыра ма? Родной, сонда талда баллон өсе ма? Ой, бля. Өспей ма? Жабысып қалған ба? Қимылдай ма? Тал өзі шығарған ба баллон? Енді талдың төрт дөңгелегі бар ма? Талдың моторы да бар ғой, иә? Тал теріскей. Все, қазір шығады біздің братчик. Е, інім. Е, інім, уайымдамай, паразым ғой, алып қоясың сен маған. Уайымдап тұрған жоқпын, братан. Інім, біліп тұрмын ғой, қорықпа, хорошо, нормально. Қорықпай ма, брат? Ей, інім. Сиіп қойдың ғой бұтыңа. Құрсай ана жаққа, по-любому адамды. Қоя тұр қазір мына. Сол жаңалық жоқ. Е, міне райондағы өзіміздің братчикілер ғой, вот. Сушняк алып келіп, бәрі өз жағдайын жас. Ей, баяғыда біз су алған кезде ашып беріп, братандарға мейлі да, әйтеуір шөлдеп тұрсаң да су қалдыратын ек қой, әйтеуір. Су. Кім мынау, е? Жоқ, енді сендердікі дұрыс па, братчики, нормально барды шакал ұқсап жабылып ұрып тастағансыңдар. Шалбар бара киіп жүрсіңдер бұттарыңа. Еркексіңдер ғой, нормально тілексеңдер, пистолет шығардың ба, до конца істеп таста, ат ал, ат. Базар жоқ. Көрінді ма? Шығарды, атып тастады. Пистолет деген осындай болады. Мынаны алып беріп қойыңдар маған, дым да істей алмайсың ғой мынамен. Неше, братан, паразым, шықтың, жасадың, алынып қалдың, базар жоқ. Арамызда сыйлысы өзің ғой. Не істейсің енді? Жазам. Е, жазған емес. Жазам. Неше? Сендер ғой мені ұрған, бәрін қарап тұрыңдар. Керісінше, аналар ажыратып алды ғой мені. Иттік болды ғой мынау, таза иттік болды. Сұқыланып қалған брячкин. Әкеш, біреуін берші ана. Ей, құлатып алма ананы, ей, абайлашы. Ей, құр, алып кел, бар, новый. Қуыр енді. Малсың ба, ішіндегісі қайда? Жолда жарып алдым. Ой, тегін қуырамыз енді. Ей, ей, ойнап айттым. Футболкаң болды ма? Кішкене күйдіріп алдым. Басың істей ма, жұмысқа бару керек. Қойма, жерді күйдіресің қазір. Бетіңе қой. Ей! Тамақ не қылдыңдар? Ей! Стена жеп жатқан несі? А? Қарап кетті. Ей, ей, мал, не істейін деп жатырсың? Алған орындық ұнады ма, новыйдан? Иә. Істеп тұр ма? Айналшы кәні. Істеп тұр. Айнал бол. Ой, мыналарға ештеңе алуға болмайды ғой. Жыртады бәрін, жыртады. Кет, бар. Wanna